Номер 18 мектеп балабақша кешенінің 5 А сынып оқушысымын. Оразбекова Алмагүл Серікқалиевна. Желсіз түнде жарық ай. Абайдың 1888 жылы шығарылған өлеңі. Желсіз түнде жарық ай, сәулесі суда дірілдеп, ауылдың жаны терең сай, тасыған өзен гүрілдеп, қалың ағаш жапырағы сыбырласып өз-өзі, көрінбей жердің топырағы, құлпыраған жасыл жер жүзім, тау жаңғырып ән қосып, үрген итпен айтаққа, келмеп пе едің жол тосып, жолуға аулаққа, бір суынып, бір ысып, дем ала алмай дамыл қып, елең қағып, бос шошып, сөз айта алмай бөгеліп, дүрсіл қағып жүрегі. Тұрмап па едің сүйеніп, тамаққа кіріп иегі.